Барлықтарыңызға сәлем достар, сіздермен мен Береке, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге осындай әп-әдемі болып шығатын шақпалаудың рецептісімен бөлісетін боламын. Ең алдымен қазанымызды қыздырып, майымызды құйып алатын боламыз. Оның үстіне қызып тұрған майға пиязымызды салатын боламыз. Мен барлық заттардың қанша мөлшерде екенін описаниеде жазып өтетін боламын. Енді жақсылап пиязымызды алтын түстес болғанша қуырамыз. Біздің пиязымыз сулы болып суы шығып кетпеу үшін үстіне тұз себелесеңіздер, тезірек қызарып, суы тартылады. Етті тезірек пісу үшін осылай кішкене бөліктерге бөліп алдым. Қызарған пиязымыздың үстіне етімізді салып, жақсылап қуыратын боламыз. Мінекей осылай әдемі болып қуырылып жатыр. Ендігі кезекте оның бетіне сәбізімізді салатын боламыз. Сәбізді салғаннан кейін бір рет араластырып, бетін жауып қоямыз. Яғни біздің сәбіздің соғы шығу керек. Сонда біздің палауымыз өте дәмді болып шығады. Мінекей біздің сәбізіміз жаңағыдан басылды. Мұнда қарасаңыздар, осындай сап-сары сөл бөлінеді, яғни сәбіздің сөлі шығады. Енді суын құятын боламыз. Суды да қанша мөлшерде екенін мен жазып өтетін боламын. Бетіне тұзымызды саламыз. Араластырып, бетін жауып қоятын боламыз. Міне бізде осылай қайнады. Енді астын баяулатып пісіреміз. Палаудың сорпасы жақсылап қайнағанша мұнда қамырымызды жасап аламыз. 2 жұмыртқаның сарыуызын салып, оның үстіне сүтімізді құямыз. Сүтіміз жылы болу керек. Жақсылап екеуін араластырамыз. Енді сүтіміздің үстіне сары майымызды саламыз. Сары май немесе маргарин қолдансаңыздар болады. Ол бізде бөлме температурасында тұру керек, яғни жұп-жұмсақ болу керек. Оның үстіне тұзымызды, қантымызды және де дрожжымызды салып, жақсылап араластыратын боламыз. Мінекей осылай араластырамыз. Оның үстіне ұнымызды салып, жұп-жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Жұп-жұмсақ, бірақ қолға жабыспайтындай қамыр болу керек. Мінекей біздің қамырымызды енді бетін жауып тындырып қоятын боламыз. Етіміз піскеннен кейін, сәбізіміз піскеннен кейін, біраз қайнағаннан кейін, 20 минуттай қайнады менде. Оның үстіне күрішімізді салатын боламыз. Күрішті салып, астын қатты шығарып қоямыз. Яғни қатты отта тартылу керек. Енді жаңағы қамырымызды алып, жаятын боламыз. Осы қамырды мен 3 бөлікке бөлемін. Біреуі үлкендеу, біреуі орташа, біреуі кіші бөлікке. Яғни қай қамырдың қай жерге қолданылатынын қазір айтып өтетін боламын. Бірінші ең үлкен қамырымызды алып бастаймыз. Жұқалап жаямыз. Яғни біздің пешіміздің листімен бірдей етіп жаямыз. Листімізді майлап аламыз. Пергамент қағазын төсесеңіздер де болады. Соның размермен бірдей етіп жайып аламыз. Енді осы қамырымыздың үстіне жаңағы суы тартылған күрішімізді астымен барлығын жақсылап араластырып, жаңағы қамырымыздың үстіне орналастыратын боламыз. Мінекей. Енді орташа қамырдың бөлігін жайып, мына жаңа палаудың бетіне орналастыратын боламыз. Ал кішкентай қамырды жайып, осындай формалар жасайтын боламыз. Енді бетін жұмыртқаның сарысын жағып, қызып тұрған 170 градус пеште 40 минут пісіретін боламыз.
Мінекей біздің шақпалауымыз пісіп шықты. Өте дәмді болып шығады. Дәміне сөз жоқ. Міндетті түрде жасап көруге сіздерге кеңес беремін. Үй ішіңізді қуантыңыздар. Осылай қызарып, әп-әдемі болып шығады. Дәмі де өте ерекше болып шығады. Енді палауымыздың ішін көрейік, яғни кесіп көрсетейін. Осылай үшбұрыштап кесіп аламыз. Түскі асқа немесе кешкі асқа дайындауға болатын өте керемет тағамдардың бірі. Дәл осы рецептпен жасасаңыздар, өте әдемі болып шығатыны сөзсіз. Осылай әр жерінен кесіп аламыз. Іші мінекей, күріші де толық піседі. Өте дәмді болып шығады. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет. Әрдайым менімен бірге болыңыздар. Алда әлі де талай рецепттермен бөлісемін. Қош сау болыңыздар.